Не, не болды. Крис Браун туралы естідіңдер ма? Не болыпты Крис Браун? Крис Браун. Бізде жүр ма тойда? Актер. Қазақстанда тойда жүр ма? Әнші ол. Ол актер да болған, әнші де. Американдықтар бәрі. Мен сәттікен, ә? Крис Браун қазақша ән жазып, қазақ тілін үйренді. Крис Браун? Не себеп болыпты, не істеп жүр ол қазақ. Сен тұрған жоқ мен? Сен тұрған жоқсыңдар, ә? Қараңдар онда. Сенбейсіңдер ғой, ә? Мария Магдалена, о-хо-хо. Қазақша айтып тұр ғой. Тура Асхат Тарғынның клипін көшіріп алған ғой, қарашы. Кейінді айтпаш кейін. Ай, қапшағайда түсірген ғой мына клипті. Бірақ кішкене мұңайып айтып тұрған ғой. Бейін қарасаш, бейін. Бұл деген жаңалық қой. Дәурен, енді сенің онда айтқаның болсын. Асхат мырза, кешіріңіз, студияға кіресіз ба? Мына жерде Дәурен сізге бірдеңе көрсеткісі келіп отыр. Қош келдіңіз. Ал көңіліңіз қалай? Ой, керемет. Қадағана, сіз Крис Браундың сіздің әніңізді айтып жатқанын көрсетіп жатырмын. Жаңалық шықты осындай. Өзіңіз көріп көрдіңіз бе? Қазақ тілінде сіздің әніңізді плагиат қылып, сөзін барлығын көшіріп алып айтып жүр ғой. Аранжировка сізде сол. Енді хит болған жаман ғой дейсің. Мария Магдалена бір орыс қызы сізді жүрегіңізді қатты жаралаған ау дейін. Неге осы ән? Мария, Мария, Мария болып кетті ғой. Неге мөлдір емес? Қалғандар қайда? Қазақ қыздар неге? Мөлдір деген дән бар менде. Мөлдір көз деген дән бар дейсің. Неге хит болмай жүр? Мөлдір көздерің, тәтті тәтті сөздерің, әлі есімнен кетпейді кездесетін кездерім. Бұл өлеңді 2008-ден бері айтатынмын. Әні? Қандай жүрек деген? Бұл асың әннің бәрін қызағына берген. Соны айтамда қандай жүрек, қаншама қызға? Айдақ демекші, қыздарын барлығын таңдап, ғашық болған қыздарын бәріне ән арнап жүрген сияқты. Сені қашан енді сол сізге ғашық болған қыз Асхат деп ән шырқайды екен, қашан енді сол сұрақ қашан деп пайда болды. Ең бірге сұрақ жұма күні десеңізші. Бәрін айтып сіз соған келген тоқтап қоясыз. Енді бұйырса болады. Енді жақында бір ән шықты. Ақын Қайнар Алагөзовтен құралы Молжанов деген сазгер бауырымызға ән тапсырыс бергенмін. Сосын олар айтты, сөйтінді Асекеңе бір жаңадан бір тың ән жазып бірейік, жақсы ән. Қалай оқ адам не деп қоямыз деді. Енді әннің бәрі қыздар туралы, махаббат туралы. Сіз айтты, Асекең бір үйленбей жүр ғой, арам қылып үйленейік жаным деген өлең шығарып берді деп, соны үйленейік деген өлең шығарып берді. Сол ән әлі еш жерде орындалған жоқ, бірақ дайын тұр. Бұйырса клип бейнебаян түсірілейін деп жатыр. Бірге жібереміз ба деп, қазір бұйырса сіздердің сахналар нелеріңізде алғашқы рет орындап беремін. Сау кесері болады. Сау кесері. Негізі Дәуреннің сізге дайындаған бір несі бар еді, тапсырмасы. Иә, тапсырма бар еді. Дайындап келгенің ғой сен. Көп ғалымдар айтады, адам таңертең ең күні бойы қарағанда таңертең миы сергек болады деп. Біз жақсымыз дейді. Енді білмеймін, қыздарға арналып айтылмаған шығар, енді біз еркектер қарап айтылған сөз. Сол шымшып жіберді. Сіз таңертең ерте тұрасыз ба негізі? Жоқ, мен таңертең... Таңертең сағат ойын? Таңертең түстегі екі тұрамыз. Менің таңертеңім сағат түстегі екі ғой. Мәсі. Онда қазір екі деп есептей бірек, е? Е, қазір сағат екі. Біз қазіздерге сізге бір дыбыстарды естіртеміз. Сіз табуыңыз керек, ол дыбыстар қайдан шыққан, кімнің дауысы... Ләжі болса қайталаңыз. Е, кімнің дауысы, қандай мақсатпен айтылған, е? Кесіп па? Көрек па? Алып болса, біз қазір сізге... Бірінші? Бірінші, е. Дауысты естейік. Дауырен тағы? Не дейді, не дейді? Не дейді? Дауырен өзі күттіңіз ғой. Естіңіз қалып қайттан. Тағы айттан тағы да. Бүрі жүр қылдап, ауызын жауап қылдап қызық болып. Ерзан, бұл ерді бұл адам емес енді. Ауыз ару бар. Қалай дейсі? Ол сіздер сұрақтар өте қиын екен. Таң азан мен айтыңызшы. Сағат екіні тосамыз ба? Екіні тосу керек негізі. Таңғы сағат екі жарымда екіні қалай? Қайттан қойыңызшы. Қайттан қойыңызшы. Бір аң ғой, бұл аңның дауысы ғой. Қой, аң? Иә. Аң ба. Жарайды, сізге аша салайық. Бұл енді күлкіден қырылып жатқан тиіннің дауысы. Ағаштың басына жүрді. Жарайды, келесі. Тиін көрді. Келесі дауыс. Бұл кім?
Мен досы қолында. Сіз наусыз ба? Асқат Мырза, көп рахмет сізге. Енді керемет ойым болды, керемет әңгіме болды.